Ақтөбеде қымбат бутиктен төс тартқыш ұрлаған еркек іздестіріліп жатыр. Әйелдердің іш киімін қолдығылған сәті бейнебақылау камерасына түсіп қалған. Онда жігіт дүкенге кірген бойда қызыл түсті төс тартқыштың бір бумасына көзі түседі. Алдымен саудагерлердің іште жоғын тексеріп, одан соң қолын созады. Әйел киімін ұрлап оқиға орнынан бірден жөнелген. Бірақ қылмысының таспаға түсіп қалғанын білмесе де керек. Бұл ролик әлеуметтік желіде де қызу талқыланып жатыр. Бірі бұны ерсі әрекет деп көрсе, екіншілері тіпті сүйіктісіне сыйламақ болған деп ақталып әлек болуда.